Жергілікті атқарушы биліктің де осы бағытта бірсыпыра бастамасы бар. Айталық Астанада көмекке мұқтаж отбасыларды муниципалдық тұрғын үймен қамтамасыз ету жайы қарастырылып жатыр. Ал Шымкентте көп балалы аналарға арналған орталық ашылады. Ақтөбе әкімдігі болса, әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға берілетін бір реттік жәрдемақыны екі есеге ұлғайтпақ. Азаматтар баспана алу үшін несие алғысы келеді, алайда табысы жеткіліксіз. Сол себепті көпшілігі жатақханалар мен сапасы сын көтермейтін уақытша салынған тар үйшіктерде тұруға мәжбүр. Тұрғын үйлердегі бір бөлменің өзін қымбатқа жалдайды. Астана қаласының әкімі Бақыт Сұлтанов тұрғындардың өмір сүру сапасын жақсарту жөніндегі жұмыс тобымен өткен отырыс барысында осылай деді. Осыған орай көпбалалы отбасы мүшелерінің жоғары ақы төленетін жұмыспен қамту ету мүмкіндіктері қарастырылады. Ал Шымкентте көпбалалы аналарға арналған орталық ашылады. Онда мемлекеттік қызметтің барлық түрі көрсетіледі. Бұл туралы Шымкент қаласының әкімі Ғабидолла Әбдірахымов есептік кездесу кезінде айтты. Бүгінгі таңда 3200 көпбалалы ананың күнкөріс деңгейі төмен. Оларға қолдау көрсету үшін бірқатар жобалар қарастырылған. Мәселен, табыстары күнкөріс деңгейінен төмен көпбалалы отбасыларға жылына бір рет берілетін әлеуметтік көмек деңгейін 25 000 теңгеден 100 000 теңгеге дейін көбейту көзделіп отыр. Сондай-ақ шаһардың бизнес өкілдерімен бірлесіп «Сен жалғыз емессің» жобасы қолға алынады. Жоба аясында жағдайы жоқ отбасыларға тегін тұрғын үйлер салынбақ. Бұл нағыз заман, сондықтан көп басқармасы мен басқарма бергенде жаңағы біздің жүргізушілерге бұл қаражатты әкімшілік өз есебінен төлейтін болады. Ақтөбеде әлеуметтік аз қамтылған отбасыларына берілетін бір реттік жәрдемақы екі есеге көбейеді. Сондай-ақ тұрмысы қиын отбасы мүшелері кедергісіз жұмысқа алынады. Бұл мақсатқа қосымша 1 миллиард теңге қарастырылғаны, бюджеттен 200 миллион теңге бөлініп, 3000 адам қайта даярлық курстарына жіберіледі. 700 миллион теңге білім беру мекемелерінде балаларды тегін тамақтандыруға жұмсалады. Сонымен бірге көпбалалы отбасыларын мемлекеттік бағдарламамен баспана алу үшін алғашқы жарнаны жергілікті бюджет субсидиялайды. Жасалатын шаралар, жұмыстар халықты әлеуметтік қорғауға арналады. Ол үшін ең бірінші халықтың әл ахуалын өсіруіміз қажет. Ол үшін экономика менен бизнес даму керек. Халық үшін қолайлы жағдай жасауымыз керек. И жастарға да тиісті жағдайлар жасалу керек. Алдағы уақытта жергілікті органдар мемлекеттік бағдарламалардың мүмкіндіктерін пайдалана отырып, қиындыққа тап болған әрбір отбасыға әлеуметтік қолдау көрсетуге басымдық береді. Қарлығаш Қайыпбекова, Нұрғали Мамырбаев, хабар 24.